Құрметті Қазақстан полиция қызметкерлері, сіздердің баршаларыңызды мереке күндеріңізбен құттықтай отырып, баршаларыңызға тілейтін ең бірінші денсаулық болсын, елімізде тыныштық, аспан ашық болсын. Сіздердің жұмыстарыңыз, әрине, өте қауіпті, өте жауапты. Сіздерге Құдай Тағалам денсаулық берсін. Сізге Алла Тағалам сіздерді жар болып, сізді сақтасын. Қай жерде жүрсеңдер де, ешқашан да жаман оқ, сіздердің жаман қару сіздердің қасыңызға жақын келмесін. Мен ойлаймын, біздің полиция қызметкерлері өте үлкен, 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 үлкен жұмысты атқарып жатады. Күні түні, жазы кеші, ертелі кеш, қашан да болса сіздердің тыныштарыңыз сол. Сондықтан тағы да сіздерге тілейтінім: мерекелеріңіз құтты болсын. Осындай тым болмаса сіздерді осындай ауыр жұмыстарыңызда жүргенде құттықтайтындай жағдай туғызатын осындай полиция, Қазақстан полицияларының күнімен жақсы болды, соны құттықтаймын. Сонымен аман есен болайық. Әрдайым сіздер тек қана қуанышты кезде кездесейік. Аман есен болыңыздар, бала шағаларыңыздың, семьяларыңыздың қызығын көріңіздер. Мереке құтты болсын!